Мен ойландым, көп ойландым. Неліктен бәрі солай, түсінесіңдер ме? Өмір деген Каспий теңізінің толқыны сияқты: біресе қатты, біресе тыныш. Сонымен қатар мен не айтқым келді? Сендер қазір экранда отырып күліп отқан шығарсыңдар, иә? Ойбай, қасқа қазір прикольчик прикол айтады. А жоқ, негізі ондай заттарға күлуге болмайды, достар, ондай заттарға күлуге болмайды. Каналымда активность құлап түсті. Бұл кімнің кесірінен? Қазір ойлайтын шығарсыңдар: «Жоқ, жоқ, жоқ, ол сенің кесірінен, сенің кесірінен». Жоқ, ол бәріміздің кесіріміз. Ол менің де кесірім, ол сендердің кесірінен. Қазіргі кезде дұрыстап айтайыншы қазір. Короче, дұрыстап түсіндірейін да сендерге. Е, ұнамай ма, шығып кеттіңдер. Е, короче, my life, my rules, my channel, my video. Вот енді дұрыстап айта берсең болады. Достар, қалай ойлайсыңдар, неге қазақ ютубында көп мықты ютуберлер кетіп қалып жатыр? Даже мен жаздадым сөйтіп кетіп қалуға. Қалай ойлайсыңдар? Дұрыс, ламповость азайды. Ламповость деген не? Атмосферность. Короче, ютубтың жылулығы уже кәдімгідей сөніп барады. Қазір не жоғалып кетті ютубты, қазақ ютубын? Фрифайрщиктер. Содан қазақ ютубының 80%-ы фрифайрщик болып шықты. Сендер ойламаңдар мен кетемін деп. Жоқ, кетпеймін, мен до конца жүремін деп ойлаймын енді. Но сендерге не айтайын дедім? Короче, мен оралам, мен дұрысынан ораламын. Но енді тырысамын сөйтуге. Мен дұрысынан ораламын да, кәдімгідей дұрыстап ютубты қолыма аламын. Сендер маған көмектесе аласыздар содан. Қалай дейсіңдер ме? Ең алдымен осы видеоға 5000 лайк жинап тастайық, достар. Біз кәдімгідей бәріміз бірге, 200, 203 адаммен бірге, ой, 203 000, 203 000 адаммен бірге біз ютубты қолға аламыз, иә ма? Дұрыс. Біз қалай алайын деп жатырмыз? Мен күн сайын видео түсіріп тұрамын. Ол үшін сендердің маған көмектерің керек. Егер дәл қазір осы видеоны қарап отырсаңдар, давайте бес бестен комменттерін жазып тастайық. Бес коммент жазыңдар. Осы видеоны қарап отырсың ба дәл қазір? Давай, бес комментарий жаз осы видеоның астына, бес комментарий, любой: «Мен красавчикпін», «Маған тіркел», «Маған бәрібір» деген сияқты. Короче, жазыңдар. Бірінші тапсырмам сол болады сендерге. Екінші тапсырма: барлығымыз бір осы видеоға бір бірден лайк басып шығайық. Иә, бұл керек, достар, бұл керек. Ютубты өзгерткілеріңіз келсе, осы әдісті орындау керек сендер. Үшіншісі, негізі бұның бәрін импровизация қылып істеп жатырмын, но бірақ көмектесуі мүмкін, көмектесуі мүмкін. Ютубты өзгертеміз десек, көмектесуі мүмкін. Сендер қалай ойлайсыңдар, ютуберге ең маңыздысы не? Монтаж? Пф, иди в жопу. Жоқ, монтаж емес, идея. Вот самое важное то. Бізде идея бар, бізде тырысып жатырмыз, но ешкім ютуберлерді байқап жатқан жоқ. Клен летсплейщик. Баршаларыңызға сәлем! Сәлем, достар, сен бірге. Сәлем, достар, сен бірге Майк Ассалаумағалейкум, Миллер. Сюда иди. Ема, ема, менде аяқтарым бар, прикинь. Короче, арна тіркел, лайк бас, скоро бомба болады. Барлық әлем, прикольші сәлем! Видеоблогер болуға қазір айтып берем. Ең алдымен сендерге бір ат керек, бірақ дәм болсын, аттар ешкімге керек емес. Мысалға, жақсы қазақ 005, одан да үйге бар да нанды кес. Екінші десе, камера сатып ал. Достарың далада болса, сен үйде қал. Видео түсіру оңай тиме, әлі саған монтаждауды үйрену керек. 1-2 сағат отыр компьютермен, видеоны монтаждайсың шаршаған түріңмен.